сәтті бастама қарағандылық сарыарқа хоккей клубы қазақстан республикасы президенті кубогындағы алғаш қойынында жеңіске жетті нұрсұлтан қаласындағы өткен тартысқа толы кездесу турасында леонид тамбиев шәкірттері барыс хоккей клубына қарсы кездесуде бірінші кезеңді белсенді бастап қарсыластың қақпасына екі бірдей шайбыны дарытты шайба авторлары Данил ларионов пен владислав кулиев үзіліске команда екі де есебімен аттанды екінші кезеңнің басында алан қожайындары ойын өрнегін қолдарына алып есепті қысқарта алды алайда арада 4 минут өткенде қарағандылықтар артық құрамда ойнап михаил рахманов пен иван безруковтың басынан кейін никита анаховский есеп айырмасын кезектірет екі шайбаға жеткізді бұдан кейін де командалар қарама қарсы бағытта шабулдарын тоқтатпады бұл жолы барыс бір ойыншыға артық ойнап демис еремеев қорғаған қақпадан саңылау тапты үшінші шешуші кезең қызыққа толы болды қонақтар сапынан владислав кулиев тағы да көзге түсіп дубль авторы атанды ойынның аяқталуына бір жарым минут қалғанда нұрсұлтандық команда есепті үште төртке жеткізді сарыарқа қалған уақытта қорғаныста тамаша ойнап жеңісті есепті ұстап қала білді бүгін қарағандылық сайыпқырандар өскемендік торпедо клубына қарсы екінші тур ойынын өткізеді бұл кездесу жайлы ертеңгі жаңалықтардан көре аласыздар арман қазыбекұлы николай шевелев бесінші арна